Армысыздар өлең сүйер қауым. Биыл қазақтың ұлы ақыны, қазақ әдебиетінің негізін қалаушы, ұлы ағартушы, ойшыл, қазақтың жанашыры Абай Құнанбаев атамыздың туғанына 180 жыл. Осыған орай Түркістан облысы Сауран ауданы Түркістан бәйтерек бөбекжай балабақшасы Абайдың шығармаларын дәріптеу мақсатында Жаннатшы балабақшасының челленджін қабыл алдық. Абай Құнанбаев. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы. Боқтан сасық боласың өлсең дағы. Менімен теңбедің деп мақтанасың. Білімсіздік белгісі ол баяғы. Кеше баулен келдің ғой талай жасқа. Көз жетті бір қалыпта тұра алмасқа. Адамды сүй, Алланың хикметі сез. Не қызық бар өмірде оның басқа. Кезекті челлендж Түркістан бәйтерек бөбекжай балабақшасы Аяла С балабақшасына жолдайды. Құлақтан кіріп бойдолар, жақсы әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып. Көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға? Біреу түртсе, я қақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сөйгізіп, ескі өмірді тіргізер. Өмір тонын кигізіп, жоқты бар қып жүргізер. Есіткендей болады, құлағы ескі сыбырды. Ескі ойға көңілім толады, тірілтіп өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын, өткен күннің уларын, және шын деп ойлаймын, жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын, күнде алдағыш қуларға. Есім шығып қашпаймын, мен ішпеген у бар ма? Білектей арқасында өрген бұрым өлеңі.